Әуезов аудандағы бүкіл 12-ші ықшам ауданына 6 жәшікті бірақ қана қоқыс алаңшасы бар. Аталған аудан тұрғындары осылай деп шырпыр болуда. Шаляпин мен Береговой көшесінің қиылысында орналасқан нөмірі 1-ші үй тұрғындарының мынау қоқыс бұрышынан көретін қияметтері әсіресе күзгі уақытта өршейтін көрінеді. Просто вы сейчас тепло не видно. Да. Если бы вы пришли хотя бы Дождь один дождь, погода. Да, это было здесь невозможно. 12-ші ықшам ауданы тұрғындарының жартысынан көбі әбден саудасы біткен мынау қиқалаңдап тұрған қоқыс жәшіктеріне әкеліп тастайды. Ал негізі бұл ауданның басқа бір шетінде балабақша мен емхананың жанында қоқыс тастайтын алаңша бар екен. Бірақ ол көптеген тұрғын үйлерден алыста орналасқандықтан көпшілік ол жаққа жетпей жатып, жол бойына тастап кете беретін көрінеді. Немесе әлгі қиқалаңдаған жәшікке лақтырады. Мамандардың айтуынша, норматив бойынша мұнда 9 қоқыс жәшігі болу керек, бірақ әзірше 6-ау ғана тұр. Жалпы алдағы уақытта бұл ықшам ауданында қоқыс алаңшаларын кеңейту жұмыстары жүргізіледі, және де жаңа контейнерлер қойылып, жан-жағы қалыпқа келтіріледі. Бұл шаруалардың барлығы қыркүйек айының соңына дейін жасалып бітеді деп сендірді көріктендіру бөлімінің мамандары. Тұрғындардың егер наразылығын қарастыра отырып, тағы да басқа шешім қабылдауға біз дайынбыз. Қосымша контейнер бір немесе екеуі қоюға оған дайынбыз. Тұрғын үйлерге өте жақын орналасқан сондай контейнерлердің мәселесін шешу үшін 2012 жылы қалалық бағдарлама арқылы тереңдетілген контейнерлік алаңдар орнатылған. Сол есепте ол жаңағы аталған контейнерлік алаң ол сол тізімде де болатын. Ал ол жерде бізде коммуникациялар жатыр. Жер асты, жер үсті. Сол себептен біз ол жерге орната алмадық. Заманауи қоқыс жәшіктермен жасақталмаған 12-ші ықшам ауданының тұрғындары соңғы 7 жыл бойы үйлерінің дәл түбінде жиналатын қоқыс үйінділерінен көз ашпай келеді. Ал қоқыс шығарушы мекеме контейнерге салынбай қалған үйінділерді экскаватормен жинайды. Нәтижесінде қара жермен бірге қопарып, қоқыс алаңшасының маңы ойдым-ойдым ойыққа айналған. Тұрғындардың айтуынша, ол ойықтарда жаңбырдан кейін лайшық су жиналып сасиды. Әуезов ауданының әкімшілігі тәртіп акционерлік қоғамының тарапына жіберілген кемшіліктермен жұмыс жасалады. Бәрін өздері бақылауға алып, асфальт төселеді деп уәде етті. Алматы қаласы тұрғындарының пайдаланатын судың 30% үлкен Алматы көлінен алынады. Ондағы сулардың барлығы басты су тазарту ғимаратында арнайы тазарту кезеңдеріне өтеді. Мысалы, біз тұрған жер конус пішінді спиральды тұндырғыш. Мұнда суларға арнайы реагенттер қосылып, су тұндырылады. Жалпы қала тұрғындарына ауыз су берілерден бұрын ол бірнеше тазарту кезеңдерінен өтеді. Ең алғашқысы өзен бойында қойылған тазарту құрылғылары арқылы суды құмнан тазалау. Одан кейін су қаламыздағы 2 су сүзгіш станциясында радиалды, вертикальды, горизонтальды, спиральды сынды тұндырғыштарда тұндырылады. Тұндыру процесі суға арнайы коагулянттар қосу арқылы жүргізіледі. Тек содан кейін ғана 12 бірдей су сүзгіш құрылғылары орнатылған тазарту станциясына жіберіледі. Алматы қаласының тұрғындарына су үлкен жерде кіші Алматы өзендерінен алынады және Алматы қаласы бойынша орналасқан 355 шамасы 355 ұңғымалар бар. Соларда су алынады. Осы сулардың бәрі осы су тазарту ғимаратына келіп түсіп, сол жерде су өзі тұндыру, коагуляция және залалсыздандырғыш реагенттер қосу арқылы тазартылып тұрады. Қаншама тазарту кезеңдеріне өткен суды залалсыздандыру алдында зертхана мамандары суды сағат сайын химиялық және бактериологиялық тексеруден өткізіп, су сынамаларын алып отырады. Осылай қала бойынша күніне 100 мыңдай су сынамасы алынады екен. Бүгінде судың сапасы мамандардың жіті қадағалауында. Бұрынғыдай суға сұйық хлор қосылмайды. 2009 жылдан бастап мамандар суды залалсыздандыру үшін кәдімгі ас тұзын арнайы құрылғыларда пісіріп, электрхимиялық жолмен алынған натрий хлоридті қосып келеді. Ол үшін жылына 250 тонна ас тұзы кетеді. Сол себепті де дүйім жұртшылықтың қаламыздағы ауыз су сапасының жоғары әрі таза екеніне күмән келтірмесе де болады, дейді мамандар. Судың сапасы бізде өте жоғары, ал басқа мемлекеттерде мысалы судың жаңағы лайлығы 1,5 миллиграмм литр болатын болса, ал басқа мемлекеттерде 2,5-2 миллиграмм. Соған қарағанда біздің сулар олардың жаңағы сапасы өте жоғары деп ойлаймын. Қалалық су тазарту станциясы бүгінде тәулігіне 230 мың текше метр суды тазартып келеді. Жалпы қазіргі кезде Алматы тұрғындарының 3-тен 1 бөлігін ауыз сумен осы бас су тазарту ғимараты, ал 3-тен 2 бөлігін жерасты су көздерімен қамтамасыз етіліп отыр.